Күнделікті өмірде қоршаған ортадан үнемі ақпарат алып отырамыз. Алынған ақпаратты компьютер жадында ұзақ сақтауға, өңдеуге және күнделікті өмірде қолдануға арналған деректердің реттелген жиынтығын деректер базасы деп атаймыз. Деректер базасының тиімділігін арттыру үшін деректер базасын басқару жүйесі пайдалану маңызды. Деректер базасын басқару жүйесі дегеніміз, деректер базасымен жұмыс істеуге арналған программалық жабдықтаманы айтамыз. Яғни бірнеше деректермен жұмыс жасауға арналған программалар тобы болып табылады. Деректер базасын басқару жүйесі көптеген мүмкіндіктерге ие. Айтып өтетін болсақ, олар жаңа деректер базасын құруға, деректерді енгізуге, сақтау және өңдеу жұмыстары жатады. Сұраныстар мен есептерді дайындау мүмкіндігі бар. Сонымен қатар деректерді іздеуге және ыңғайлы жұмыс жасау үшін форма құруға болатында айтып өтуге болады. Бірнеше пайдаланушының бір мезгілде жұмыс істеу мен деректерді жазуды да жатқызуға болады. Деректер базасы компьютер арқылы тез арада іздеу және керек құжатты табу мүмкіндігін арттыру үшін жасалған ақпараттар мен деректер жиынтығы болып табылады. Деректер базасы құрылымына байланысты реляциялық, иерархиялық және желілік болып бөлінеді. Реляциялық деректер базасы дегеніміз барлық деректер кестеде сақталады. Керек құжатты тез арада табу мүмкіндігі жеңілдетілген. Кестелер белгілі бір кілтпен байланыстырылған. Иерархиялық деректер базасы пирамидаға ұқсас болып келеді. Бір-бірімен байланысты біріктіріледі. Жоғарғы деңгейдегі элементтер төменгі деңгейдегі бірнеше элементтермен байланыста болуы мүмкін. Желілік деректер базасы құрылымы күрделі болып келеді. Элементтер арасында еркін байланыс орната алады. Деректер базасы Excel, Oracle, SQL, Database және тағы басқа программаларда жасалады. Бұл аталған программалар деректерді өңдеу және сақтауды автоматтандыруға қабілеті өте қуатты, қымбат программалар болып табылады. Дегенмен пайдаланушылардың басым бөлігі Excelде қарапайым деректер базасын жасауды қалайды. Себебі Microsoft Excel бағдарламасында кез келген пайдаланушы кестелік процессорды пайдалана алады. Пайдаланушы деректерді оңай енгізе алады. Өңдеу және іздеу жұмыстарын қауіпсіз бастап кете алады.